Енді әрбір Қазақстан азаматы халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы жұмысқа тұра алады. Мұндай жаңашылдықты еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі ұсынып отыр. Мәжіліс қабырғасында өткен жиында аталмыш ведомствоның вице-министрі Біржан Нұрымбетов жаңа заң жобасымен таныстырды. Ұсыныс қабылданатын болса, әр азамат электрондық үкімет қазпошта арқылы жұмыс іздеуші ретінде тіркеледі. Болмаса ауыл әкімдеріне өз өтінімдерін жолдай алады. Данный законопроект предусматривает большие возможности для людей. Бұл заң жобасы халыққа жол ашады, яғни бос орындар алаңы кеңейеді. Себебі қазіргі кезде жұмыс орындары аз емес. Компаниялар көбіне жұмыспен қамту орталықтарына жібереді тапсырыстарын. Мысалы, өткен жылы олар 544 446 жұмыс орнын ұсынған болатын.